Армысыз қымбатты көрермен, эфирде күнделік бағдарламасы студияда Аида Кадыржанқызы. Әл қазір облыстың ауа-райы болжамына назар салса. Ертең Мәртөк ауданда қарлы жаңбыр жауады, күндіз ауа температурасы минус 1, түнде минус 3 градус. Ертең Алға ауданда ауа температурасы күндіз минус 1 градусты, түнде минус 3 градусты құрайды, қарлы жаңбыр жауады. Қарамды ауданда қарлы жаңбыр жауады, күндіз ауа температурасы минус 1, түнде минус 4 градус. Ертең Бадамшы ауданда қарлы жаңбыр жауады, күндіз ауа температурасы минус 1, түнде минус 4 градус. Шалқар ауданда сынап бағаны күндіз плюс 0 градусты, түнде минус 2 градус орайда қарлы жаңбыр жауады. АКШ пен Ұлыбритания Қытайға қарсы санкция жарылады деп хабарлайды Евроньюс арнасы. Лондон санкция салынған тұлғалар британдық сайлауға бағытталған кибер тыңшылыққа, соның ішінде ондағы миллион британдық сайлаушылар туралы ақпаратқа қол жеткізуге мүмкіндік берген хакерлік шабуылға жауапты деп мәлімдейді. Ұлыбритания сыртқы істер министрлігі кибер шабуыл сайлау үдерістеріне әсер етпеген ешбір адамның құқықтарына немесе демократия үдерістерге қол жеткізуіне әсер етпеген және сайлаушыларды тіркеуге әсер етпеген. Қазақстан ажырасу көрсеткіші бойынша әлемде екінші орында тұр. Қазақстан 105 елдің ішінде Мальдив аралдарынан кейін екінші орынға тұрақтады деп хабарлайды Спутник Қазақстан. 2024 жылдың 4 наурызында жаңартылған Петрелі Привитері мәліметі бойынша Қазақстан ажырасу саны бойынша 1000 адамға шаққанда 4.6 көрсеткішімен әлемде Мальдив аралдарынан кейін екінші орында тұр. Мамандар еліміздегі ажырасуға негізінен туыстардың араласуы, моральдық шектеулердің жоқтығы мен ажырасу процестің жиілігі себеп болып отыр дейді. Басқа проблемаларға қазіргі қоғамға сәйкес келмейтін қатаң гендерлік рөлдердің сақталуы және некеге дейін көзқарастың өзгеруі жатады. Ажырасудың жоғары көрсеткішіне қарамастан Қазақстандағы жастардың 82.5% болашақта некеге тұрып балалы болуды қалайды. Вероника Флауэр студиясында көздің жауын алатын неше түрлі гүлдері бар. Орталықтан сіздер ең тиімді бағада раушан, тюльпан, гортензия, азалия, гипсофила сынды гүлдерді таба аласыздар. Әрі Каспери төлімі де қабылданады, сондағы жеткізу қызметі де бар. Сағат таңертеңгі 9-дан кешкі сағат 9-ға дейін Вероника Флауэр студиясы жұмыс жасайды. Мекен жайымыз Мұхаммед Салық Бабажан көшесі 50. Қазіргі заман компанияларды есепсіз елестету мүмкін емес, ал бас есепші жұмыстан шықса, оның орнына лайықты маман табу үшін уақыт керек. Ай сайын жүздеген кәсіпорын басшылары осы мәселеге тап болады. Егер сіз де есепші іздеп жүрсеңіз, онда сізге профсервиске жүгіну қажет. Профсервис Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында қызмет көрсетеді. Олар сіздің салаңызда маманданған кәсіби мамандар командасын ұсынады. Тісіңізді емдеп, езуіңізге күлкі сыйлағыңыз келсе, сізге көмекке Китаров клиникасы келеді. Китаров жанұялық емханасында сіз стоматологиялық қызметті артық төлемсіз. Қосымша пайызы 24 айға бөліп төлей аласыздар. Мәселен, орталықта брекет салу бар болған 3666 теңгені, имплант орнату 4166 теңгені құрайды. Мекен жайымыз Алия Молдағұлова даңғылы 19. Дюсали циркінің жұлдыздары Ақтөбеде, олар балаларға арнап мұз айдында өтетін Hogwarts Holiday Show бағдарламасын ұсынбақшы. Hogwarts Holidays комедиялар мен шытырман оқыларға толы өнер тұра. Мұнда театр өнерінен бөлек мұзда сырғанаудың ерекше түрі көркемделеді. Цирк шоуының әртістері мәнерлеп сырғанаудың ерекше дағдыларын үйретіп, акробатикамен көрерменді тәнті етеді. Интерактивті эффектілер, таңғажайып визуализация және жарық дизайны әр көрерменді таңғалдырады. Мекенжайымыз өнер орталық ғимараты 2 сәуір күні сағат 19:00-де қапы қалмаңыздар. Құны 6 теңгені құрайды. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, 3 сәуір күні кешкі сағат 18:30-да облыстық Тахауи Ахтановатындағы драма театрында драматург Саид Ахматтың комедияға негізделген Келіндер көтерілісі спектаклі сахналатын болады. Шытырманға толы Келіндер көтерілісінің куәсі болыңыздар. Билеттер театр кассасында және Тикетон КЗ сайтында сатылымда. Мекен жайымыз Тахауи Ахтанов 52. Келіңіздер, көріңіздер. Осымен күнделік бағдарламасын кезек санын тамам, келесі кезекенше қошаман сау болыңыздар. Рик арнасы қосулы болсын.